Германияда көлемі жағынан екінші орындағы әуе тасымалдаушысы Air Berlin өз тарихындағы соңғы рейсін жасады. Еске сала кетейік, компания 1978 жылы құрылып, бүгінгі дейін әлемнің әр түкпіріне 500 миллиард жолаушыны тасып үлгерген. Бірақ 2008 жылы Air Berlin-де қаржылай қиындық туындады. 2016 жылы шығын көлемі 782 миллион еуроға жетті. Ал тамыз айында ірі акционерлер қолдаудан бас тартқан соң серіктестік банкротқа шыраған мәлімдеді. Бұдан екі апта бұрын Люфтганза Air Berlin-ді біртіндеп сатып ала бастады. Қызметкерлердің 80% кәсіби біліктілігі расталған соң басқа әуе компанияларға ауысуы мүмкін. Ал қалған мамандардың жағдайы әзірге белгісіз. Сонымен қатар Air Berlin-нің 1300 ұшағы Люфтганзаның Евровинт компаниясына таңдалып алынады. Бұл жағдайда ең өкініштісі Люфтганзаның қызметкерлер үшін жауапкершілікті алмауы. Тек ұшақтарды ғана меншіктеген. Бізді де компанияға жұмысқа тартады деген еді. Әрбір техниканың артында жүздеген адам тұрғанын ұмытпаулары керек. Бұл Air Berlin қызметкерлері үшін қиын күн. Соңғы рейс тек жұмыстарын жоғалтты деген сөз ғана емес, компаниямен қоштасу керек деген сөз. Отбасыңмен қоштасусында. Себебі көптеген мамандар Air Berlin-ді бүгінгі күнге жеткізу үшін талмай еңбек етті.